Қостанай облысында бұқаралық спорттың әлеуеті жылма-жыл жақсарып келеді. Оған облыста ауқымды түрде өтетін спорттық іс-шаралардың көптігі оң себеп. Мысал үшін былтыр өңірдегі жалпы халықтың 43,4% бұқаралық спортпен қамтылған. Халық арасында бұқаралық спортты насихаттау саламатты ұлт қалыптастырудың кілті. Қостанайлықтардың бұл бағытқа бетбұрысы жоғары деңгейде. Былтыр облыс көлемінде 60 мыңнан астам түрлі деңгейдегі спорттық іс-шаралар өткізіліп, оларға 270 мыңға жуық адам қатысқан. Сондай-ақ аймақта спортты дамыту үшін бірқатар заманауи нысандар бой көтеріп, халық игілігіне беріліп келеді. Спорттық іс-шараларға жаңағы облыстық спартакиада, ұлттық ойындар фестивалі, қысқы фестиваль, оның сыртында жаңа кәсіпқойлар арасындағы жаңа лига, ол лига жаңағы футбол, волейбол, баскетбол ойындары бар, хоккей бар, еркін күрес, дзюдо, қазақша күрестерден өтті. Және де оның сыртында көптеген Қазақстан Республикасының чемпионаттары өтіп жатыр біздің осы Қостанай облысының көлемінде. Сондықтан да Қостанай облысында бұқаралық спортты дамытуға өте үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Оның бір себебі аудандарда, ауылдарда жаңа денсаулық, ойын сауық жаңағы спортзалдары салынып жатыр, хоккейні корттар салынып жатыр, шағын футбол алаңдары, жаңағы далада спортпен айналысуға жаңағы әрбір тренажерлер ашылып жатыр. Сондықтан біздің облыста бұқаралық спорт өте жақсы дамып жатыр деп айта аламын. 8-14 қыркүйек аралығында Астана қаласында 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны өтеді. Аталған ауқымды спорттық іс-шарада 110 медаль сарапқа салынады. Қостанайлық 9 адам спорттың 5 түрі бойынша бақ сынайды. Одан бөлек қосалқы спортшылар да дүбірлі додада өнер көрсетуге дайын. Қазіргі таңда олар оңтүстік өңірде оқу жаттығуларында жүр. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына 4000-нен астам жаңағы спортшы 100-ден аса ел келеді деп күтілуде. Сондықтан да біздің Қостанай облысының атынан спортшыларымыз қазіргі сол жарысқа барып атсалысуға, қатысуға және жүлдегер атануға дайын. Облыстық спартакиада ойындарына дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Биыл Қарабалық ауданында өтетін жарысқа байланысты сол аумақта спорт алаңдары жөнделуде. Сондай-ақ арнайы хоккей алаңы, денсаулық ойын сауық орталығы және өзге де спорттық нысандар салынуда. Бейбіт Нұрмұханов, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.